Петропавлда еркін күрестен облыстық чемпионаттың іріктеу кезеңі өтіп жатыр. Өңірдің түкпір-түкпірінен келген 150 спортшы бақ сынауда. Үздіктер Петропавлда өтетін республикалық чемпионатта өңір намысын қорғайды. Еркін күресте белдескен балуандар ұпай санымен немесе қарсыласының жауырын кілемге тегізіп таза жеңіске жетеді. Елімізде бұл спорт түрінен жарыстар 1955 жылдан бері өткізіп келеді. Бүгінгі турнирге қатысушылардың бірі Аслан Ертен. Ол 4 жылдан бері еркін күреспен айналысады. Бүгін Ғабит Мүсірепов ауданының намысын қорғап келген. Осы турнирде қола медальға ие болды. Қарсыласым өте мықты екен. Жекпе-жек оңай болған жоқ. Тіпті жеңіліп қалуым да мүмкін еді. Қайтпас қайсарлығымның арқасында қола жүлдеге ие болдым деп ойлаймын. Бүгінгі турнирдің іріктеу кезеңінде облыстың түпкір-түпкірінен келген 150 балуан бақ сынап жатыр. Облыстың аға жаттықтырушысының айтуынша, өңірде мұндай жарыстарды ұйымдастыру дәстүрге айналған. Бүгінгі турнирға облысымыздың барлық аудандары қатысып жатыр. 2009, 2010, 2011 жылы туған жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионатына жолдама алу үшін ең мықты спортшыларды іріктеп аламыз. Осы жарыстың қорытындысы бойынша команда құрып мектеп-интернат базасында жиын өткіземіз. Айта кетейік, турнирдің үздік спортшылары Петропавлда өтетін республикалық чемпионатта облыс намысын қорғайды. Жансая Қайыпова, Әлихан Жақсыбаев, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.